Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Гаухар. Бүгін өте дәмді, осындай топ-томпақ болып шығатын тұшпараларды жасайтын боламыз. Қыздар, міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер, дәмі енді керемет болып шығады. Алдымен бізге жылы су керек, оған дәміне қарай қантты, тұзды барлығын мен бір ыдысқа салып алдым. Одан кейін ашытқыны қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Видеоның описание бөліміне барлық құрамдарын жазып қалдырып өтемін, сол құраммен жасасаңыз болады. Мінекей, ашытқының көтерілгенін да күтуге болады, немесе бірден ұнды салып, қамырды ашытуға да болады. Одан кейін иісі жоқ сұйық майымыздан қосамыз, ұнды қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Ұнның барлығын бірден салып жүрмейміз, өйткені ұнның барлығын бірден салсаңыз, сіздің қамырыңыз қатты болып шығады. Сол себепті ең бірінші кезекте осы видеодағыдай жарты ұнды салып, одан кейін қасықтың, лопатканың көмегімен жақсылап барлығын араластырып, одан кейін барып қолымызбен жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Дайын болған қамырдың бетін жауып көтерілгенше 1 сағаттай 40 минуттай жылы жерге көтерілуге алып қоямыз. Мінекей 1 сағаттан кейін қамырымыз осылай күштілеп көтеріледі. Енді дайын болған қамырды онымен бірінші жақсылап илеп аламыз. Одан кейін шағын қылып бірнеше бөліктерге бөлеміз. Негізінде тұшпаралар жұқа болған сайын дәмі керемет болады. Сол себепті сіздерге қалыңдығын жұқа көлемде жасауға кеңес беремін. Мінекей қамыр дайын болды. Ұнды сеуіп, жақсылап барлығын басып, бірнеше бөліктерге бөлеміз. Қыздар, салмасын әртүрлі етіп жасауға болады. Фаршпен де жасауға болады, немесе етті ұсақтап турауға да болады. Мен дәмді болу үшін етті бірнеше бөліктерге ұсақтап алдын ала турап алдым. Оны тұздап, тұзын, бұрышын салып, пиязды да ұсақтап турап, барлығын дайындап аламыз. Мінекей, дайын болған қамырды енді бірнеше бөліктерге бөліп, осылай дөңгелекті формаларымызды жасап, бетін жауып қоямыз. Міндетті түрде бетін жау керек, сол кезде тұшпаралардың қамыры кеуіп қалмайтын болады. Қамырды оқтаумен илесеңіздер де болады, немесе қолмен осылай басып, бір шай қасықтан салып, ортасына қарай осылай дөңгелекті формаларды жасаймыз. Сонымен қатар достар, менің YouTube каналыма да тіркелуді ұмытпаймыз. Аптасына 3 рет YouTube каналымда осындай жасалу жолы оңай рецепттерді назарларыңызға ұсынып отырамын. Мінекей, осылай әдемілеті барлығын түйіп шықсаңыздар болады. Түсінікті болу үшін мен тағы да бір мәрте видеода түйіп жатқан бөлігін осылай тағы да бір көрсетейін. Сонымен қатар менің YouTube каналымда қандай рецепттерді көргіңіз келеді, комментарийға жаза кетсеңіздер де болады. Дайын болған тұшпараларды мантаваркада 30-35 минуттай пісіріп аламыз. Әртүрлі соустармен ұсынсаңыздар болады. Рецепт ұнап жатса лайк басып каналыма тіркелеміз, ас болсын.